Ал Непалда лай көшкіннен кем дегенде 10 адам қаза тауып, 40 түрлі жарақат алды. Тағы 150 адам хабару шарсыз. Мамандар қауіпті аудандардан 44 мың адамды өзге жерге көшірді. Ең көп зардап шеккен Катманду қаласынан 60 шақырым жерде орналасқан Санкош өзенінің алқабы. Ел астанасы мен Тибетті байланыстыратын тас жол су астында қалды. Құтқарушылар оқиға орнында тынымсыз еңбек етіп жатыр.